Августтың 26-сы 2022 жыл. Әсел екеуміз келіп жатырмыз. 2 жылдан кейінгі өміріміз қандай болады? Примерно көз алдымызға елестеттік. Әсел, 2 жылдан кейін қалай елестетесің өзіңді, үйіңді? Салоннан мені машина болады, күшті машина болады. Сосын қалада бір квартирамыз болады. Сосын кейін барып жақсы жаңағыдай бизнесіміз болады. Кәдімгі уже ақша деген нормально өзімен өзі келіп тұратын ша, балаларды жақсы оқуға беретіндей жағдайға жетіп тұр. Мен, короче, 2 жылдан кейін 4 бөлмелі үйім болады. 4 бөлмеден төмен болмайды. Қаланың ортасынан. Кәдімгідей ішінде 2 санузел, бәрі условиясы бар, панорамный видпен сондай үйім болады. 4 бөлмелі. Бизнес болады, ақшаны шықырлады, санап отыр. Бір адам алам деп тілін шығарып тұрса болды, мен ақшаны өзім санайын. Короче, сондай бизнес болады, ақша мынадан әкеп тұратын. Қыздарымда неше түрлі кружок, балашамды кружоктарға, мектептерге берем ғой, енді бұйырса мен беріп қаламын. Екі жылдан кейін күшті мектепке барса, күшті мектептерге барады. Айдар екеуміздің астымызда күшті бір джиптан болады. Бұл пока осы. Екі жылдан кездескенше.